Қарғын судан жапа шеккен халық шығындардың қалай өтілетінен бейхабар. Жинаған дүние мүлкімен төрт түлігінен әпсетті айырылған жұртқа комиссияның жұмыс істеу тәртібі де түсіндірілмеген. Мәжіліс депутаттары топан су басқан аймақтардағы қордалған мәселені көтеріп, алдын ала айтылған ескертуге құлақ аспаған шенеуніктерді шетінен жазалау керек дейді. Бұдан бөлек төтенше жағдай кезінде тасымал мен тауар құнын өсіргендерге де шара қолдану ұсынылды. Көктен басталғаннан-ақ өңір-өңірді жайлаған тасқын судың беті әлде қайтар емес. Кейбірі жөндеу жұмыстарына кірсе, кей облыстар тасқынның тағы бір толқынын күтіп отыр. Ал мүлкі суға кеткен жұртқа әлде болса шығынның қалай есептелетін туралы нақты ақпарат жетпеген. Комиссияның қалай жұмыс істейтінінен бейхабар жұрт төлемнің толық өтелу жолдарында білмейді дейді мәжіліс депутаты Ринат Заитов. Апат салдарынан зардап шеккен халық өз шығындарының қалай есептеліп, қалай өтелетінін әлі де толық білмейді. Өйткені шаралардың нақты алгоритмі жасалмаған. Комиссия қалай құрылып, қалай жұмыс жасайтыны жайлы халыққа дұрыс хабарланбаған. Сол себептен комиссия жұмысын жеңілдетіп, халықпен тікелей байланыстыру мақсатында оның құрамына ел сеніміне ие болған жергілікті белсенді азаматтарды қосу керек деп есептейміз. Ал тосыннан келген апатқа дайын болмаған әкімдіктегілер қандай да бір шешім қабылдауға қорқады дейді депутат Ерлан Саиров. Сондықтан мұндай шұғыл қабылданатын шешімдер кезінде облыс пен ауданды басқарып отырғандарға қосымша құзырет берілуі тиіс екендігін атап өтті. Тым болмағанда өңірдің инфрақұрылымын, бөгет пен ирригация жүйелерін салу жөніндегі шешімдерді өздері қабылдау қажет деп есептейді. Қазір аудандық әкімдер шешім қабылдауға қорқады. Өйткені тапжылып кетсе, ертеңінде прокуратура, компетентті органдар келеді. Соның салдарынан бүгінгі жағдайда мемлекет жүздеген миллиард шығынға батып отыр. Құзыреттерді бере отырып, бюджеттік бағдарламаларды да беру қажет. Қазір кей кездері құзырет болса да, аймақтарда бюджеттік бағдарлама жоқ болғандықтан қаржы министрлігі тиісінше қаржы бермейді. Топан су есті алғанда тұрғындардың қауіпсіз жерге жетуіне жолаушылар тасымалдау қызметте үлкен кедергі келтірген. Өйткені сұраныс тотымды пайдаланғысы келгендер билет құнын шарықтатып жіберген. Ал бұл мәселе бірінші рет емес. Сондықтан мәжіліс депутаттары әуе және теміржол билеттерінің бағасын ретке келтіруді ұсынды. Атыраудан Ақтауға ұшақпен жеткісі келген жолаушылар бір билет үшін 170.780 теңге төлеуге мәжбүр болды. Ал Атыраудан Алматыға билет бағасы 675.000 теңгеге дейін көтерілген. Әуе қатынасы бойынша ішкі рейстер бағасының тым қымбаттауы әріптестерім тарапына бірнеше рет көтерілді. Бірақ түбегейлі өзгерісті көріп отырған жоқпыз. Сонымен бірге құны шарықтаған қап пен өзге де тауарлардың бағасын тұрақтандыру туралы да мәселе көтерілді. Осындай қиын қыстау кезеңде жеке пайдасын ойлағандарға тиісті шара қолдану керектігі де айтылды. Бауыржан Жақсымбет, Влад Шишко, Информбюро.